Құрметті Қазылар алқасы, ұстаздар және оқушылар, мен сіздерге Ақмола облысы Жақсы ауданы Жаңа Қима ауылындағы Ғұбайдолла Абдрахманұлы атындағы Қима орта мектебінде орналасқан өлкетану мұражайы туралы таныстырғым келеді. Бұл мұражай 1990 жылдың 20 наурызында ұстаз Беккен Рахымқызы Рахымовнаның жетекшілігімен ашылды. Мұражайдың құрылуына мұғалімдер мен оқушылар белсене қатысып, ауыл тұрғындары да үлкен үлес қосты. Мұражайдың басты мақсаты туған өлкеміздің тарихын таныту, тарихи мұраларды жинақтау және келешек ұрпаққа жеткізу. Сонымен қатар, оқушыларын зерттеушілікке баулап, ұлттық құндылықтарды құрметтеуге тәрбиелеу. Бүгінде мұражайда 200-ге жуық экспонат бар. Мұнда киіз үй жабдықтары, қолдан тоқылған кілем, сандықтар, құрақ төсекшілер, көрпе жастық, текемет, бесік, күбі, қазан ошағы мен қол диірмен, ит арбалар орналасқан. Ұлттық киімдер, тұрмыстық бұйымдар, еңбек құралдары, әшекейлер және тарихи тұлғаларға арналған бөлімдер қойылған. Мектеп жетістіктері мектеп директоры Мирамова Гүлсім Жұмағалиевнаның басшылығымен ұйымдастырылып, жоғары деңгейдегі дайындықтың арқасында жеткен мектеп көрсеткіштерінің нәтижелері де бар. Мадақтамалар, дипломдар, құттықтау қағаздары, сертификаттар, мектеп бітірген түлектердің альбомдары жеткілікті. Ерекше орын алатын бөлім мектепке есімі берілген майдангер ұстаз Ғұбайдолла Абдрахманұлына арналған бұрыш. Абдрахманұлы туралы деректер жинақталып, бұрыш ашылды. Киімі, дипломы, медальдары, мақтау қағаздары, жазбалар кітаптары да бар. Мұражай 15 бөлімнен тұрады. Әр бөлімге ат қойылып, қажетті экспонаттар жүйеленіп қойылған. Мектеп бітірген түлектердің альбомдары, тәуелсіздік шежіресі, ақшаның түрлері, ұлттық аспаптар, мектептің өмірінің альбомдары, ерге тағзым, елге тағзым, мектептің жеткен жетістіктері, тұрмыстық заттар, темірден жасалған құрал-саймандар, ағаштан жасалған заттар, еңбек құралдары, ас үйде ұсталатын ыдыс-аяқтар, әшекейлік бөлім, қолөнер бұйымдары, ер есімі ел есінде. Мұражайда экскурсиялар, көрмелер, тәрбие сағаттары және ғылыми жұмыстар тұрақты түрде өткізіліп тұрады. Оқушылар түрлі байқауларда жүлделі орындарға ие болып келеді. Қорыта айтқанда, бұл мұражай өткен тарихымызды танытып, жас ұрпақтың бойына ұлттық рух пен патриоттық сезім қалыптастыратын маңызды рухани орталық. Назарларыңызға рахмет.